Соғыс ардагерлерін еске алуға арналған жеңімпаздар батырларға тағзым атты онлайн акция tengrinews.kz порталында өтті. Бүгінгі дейін аталмыш жоба аясында 3000-ден астам естелік жинақталыпты. Мәңгілік полк онлайн шері отыруалы тілші репортажында. Үш сағатқа созылған шеру тарих қойнауына кеткен отты жылдарды әлеуметтік желіде жаңғыртқандай. Қазақстан мен өзге елдердің оқырмандары кезінде майданға аттанған аталары, әжелері, достары туралы сан мың ақпарат жіберген. Сұрапыл соғыс жылдары Қазақстанның жеңіске қосқан үлесі орасан. Қаһарман қазақ жауынгерлері барлық ұрыстарға қатысты. Брест қамалын қорғады. Мәскеу мен Ленинград үшін жан алып жан берісті. Әйгілі Сталинград, Курск шайқастарында қасық қаны тамғанша күресті. Беларусь, Прибалтика, Молдавия, Украина және Шығыс Еуропа елдерін жаудан тазартты. Берлинді басып алды. Рейхстагқа жеңіс туын көтерді. Партизандардың ерлігі бір төбе. Фашизмге қарсы тойтарыстан соң Жапониядағы Квантун армиясы талқандалды. Отан қорғаудағы өлшеусіз ерлігі үшін 497 қазақстандық кеңес одағының батыры атанды. Қазақстандықтардың тылдағы еңбегі де ерен. Бір ғана дерек, майданда атылған 10 оқтың 9-ы Қазақстан қорғасынан қиылған. Жеңіс бізге оңай келген жоқ. Сұм соғыста әрбір екінші қазақ сарбазы ерлікпен қаза тапты. Победители, батырларға тағзым. Крупнейший казахстанский интернет-проект в памяти героев Великой Отечественной войны. Осылайша tengrinews.kz порталында өткен мәңгілік полк шеруі қан майданда қаза болған боздақтар мен қатары сиреген батырларымыздың құрметіне арналды. Жеңіс үшін рахмет, ерлікке тағзым, батырлардың рухы мәңгі өшпейді деп оқырмандар жылы лебізін жаудырып жатыр. Патриоттық шараға көзі тірі қарт сарбаздар үн қосып, бейне құттықтауларын жолдап үлгерген. Бұл ерлік пен батырлықты насихаттаудың үлгісі ғана емес, ұлт тарихы үшін жинақталып жатқан алтын қор деуге болады. Бабалар ерлігі ешқашан ұмытылмайды. Дәулет Сағи, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.